А кейінгі маузуымыз алгебраик кесірлер. Дастылар кесірлерінің қысқартылысын көріп шығамыз. Сіздерге мағлұм ки, санды кесірлерді кесірдің сурет ва махражыны бір қыл сонге көпайтырышымыз мүмкін, яки бөлішіміз мүмкін. Масала, 2 тақсын 3 тең. Кесірдің сурет ва махражыны, масала, 5-ке көпайтырсек, 2 көпайтыру 5, 3 көпайтыру 5. 10 тақсын 15. Яки кесірдің сурет ва махражыны бір қыл сонге бөлішіміз қан мүмкін. 16 тақсын 10. 16 бөліп 2. 10 бөліп 2. 8 бөліп 5. Алгебраик кесірлерді қан, кесірдің сурет ва махражыны бір қыл ифадеге көпайтыршымыз мүмкін, яки бір қыл ифадеге бөлішіміз қан мүмкін. Мен мысалдар көріп шығамыз. Бірінші мысал. Мана бі ифадеда сурет ва махраж а плюс б көпайтушыға еге. Бу көпайтушыларды қысқартышымыз мүмкін. Х тақсын Y-ні қосыл қыламыз. Икінші мысал. Берді хан а плюс б, икінші б плюс а. А плюс б, б плюс а кетейін. Шу сабабы біз бу көпайтушыларды қысқартышымыз мүмкін. Етібар берін. Хар бірі сурет, A плюс B сүратының көпайтушысы, B плюс A махрасының көпайтушысы. Қысқартышымыз мүмкін. Нәтижеде X бөліп Y-ні қосып қыламыз. Үшінші мысал. A минус B. Хам сүратының, хам махрасының көпайтушысы. Бұларды қысқартырып, яна X бөліп Y-ні қосып қыламыз. Қысқартса, демек сүратта X қалды, махражда Y қалды. Төртінші мысал. A минус B, махражда есе B минус A. Бұларды қысқартышымыз мүмкін. Ал бұнда A минус B-ның орнында минус бір қалады. Ал жауап, минус X тақсын Y кетейін болады. Кейінгі мысал. Берді A минус B-ның квадраты, B минус A-ның квадраты. Бұл екі ифада бір-біріге тең, шы сабабы біз бұларыны қысқартырып, X тақсын Y-ні басып қыламыз. Лекен құйда кеше қаталар қам ұшырап тұрады. Қаталар. Мана бұл ифадада A-ларды қысқартырышы мүмкін мі? Яғни A-ны A-ны қысқартырып, B қошу S тақсын X деп жазышымыз мүмкін мі? Жоқ, албатта мүмкін мәз. Чүнкі бұрда A, A, B бірінші хатының көпайтушысы, деген сұратының көпайтушысы мәз. А қысқартырышы мүмкін болушы үшін сұратының көпайтушысы болуш керек. Мәселен, екінші мысалда A плюс B, A плюс B бір хат. Бұларды қысқартырышы мүмкін мі? Яғни қысқартырып біз S қошу D басып қылышымыз мүмкін мі? Албатта жоқ. Бұрда A плюс B, A плюс B сенің, маралы бірінші хатының көпайтушысы, деге сұратының көпайтушысы емес. Шу сабабы біз бұларды қысқартыра алмаймыз. Шу сабабы бұл натуры. Кейінгі мысалда A білен A қысқартырышы мүмкін ма? Қысқартырышы мүмкін. Чүнкі A сұратының көпайтушысы, бұрдегі махраждегі A махраждың көпайтушысы. Шу сабабы біз бұларды қысқартырышымыз мүмкін. Нәтижеде біз сұратта B плюс С, махразда B-ні қосып қыламыз. Бұл толық.